Дәріс тақырыбы – қазақ әдебиеті пәндерін оқыту құралдары. Тақырыптың негізгі сұрақтары – оқулықтардың оқу процесінде алатын орны. Оқулық құрастыруда негізгі принциптер – оқулық оқу құралдары айырмашылықтары. Жоғары оқу орындарындағы оқу процесінде міндетті түрде жасақталуға тиісті оқу әдістемелік құжаттар. Филология факультетінде оқылатын әдебиет пәндері, оқулықтары, авторлары. Тақырыпты бастамас бұрын, мынадай үш бағаннан тұратын кестемен жұмыс жасаймыз. Қосу белгісі, яғни жаңа ақпарат, осы дәрістен алған жаңа ақпаратыңызды жазасыз бұл бағанға. Түсініксіз деген сұрақ белгісі, осы дәріс бойынша түсінбеген сұрақтарыңызды. Ал және ең соңында мынадай қанатша, сыңар қанатша мен біз білетін ақпарат деп жазасыз. Өзіңіз білетін ақпаратты жазасыз. Қазақ әдебиеті пәнін оқыту айрықша көңіл бөлуді қажет ететіндігі еліміздің ертеңгі болашағына деген үлкен міндеттен туындап отыр. Әдебиеттің құдіретін оның адам баласы жаратылғаннан бері бірге жасасып келе жатқандығын мәңгілік жаңарып, жасарып отыратын үрдіс екенін айтып түсіндіре отырып, сол әдебиетті жасаушылар, ақын жазушылар туралы олардың көркем шығармалары жайында айтуымыз керек. Әдебиет сөз өнері. Барлық сөзді тізе берсең әңгіме жыр шықпайды. Адам жүрегін тербетіп, ақыл таразылап, тіл кестелеп айтқан сөз орнында тұрса ғана әдебиет деген өнер пайда болады. Еліміздің өз тәуелдігіне қол жеткізіп, саяси, әлеуметтік және экономикалық дамуын жаңа кезеңіне қадам басқан уақытта терең білім, сауатты ұрпақ тәрбиелеу негізгі міндеттердің бірі. Жоғары оқу орны пәндерінің оқу әдебиеттері мынадай негізгі түрлерінен тұрады. Монография – белгілі бір тақырыпты жан-жақты зерттейтін ғылыми еңбек. Онда нақты сала бойынша күрделі мәселе, мақсатты түрде сөз етіліп, оның дамуына ықпал ететін ой-пікірлер айтылады. Монографияны жеке қаламгер шығармашылығына немесе жалпы ауқымды мәселеге арнап, бір кейде бірнеше зерттеуші бірігіп жазуы мүмкін. Ескертпе, монографиялық еңбек библиографиялық көрсеткіштермен, жылнамалық тізім, ескертпе түсініктермен толықтырылады. Мұндай еңбектерде бірнеше мәселе қамтылып, тақырып әр қырынан баяндалады. Оқу жоспары, оқу орындарында оқу пәндерінің құрамын, оқу жылы бойынша өту тәртібі мен бірізділігін, әр оқу пәніне берілетін оқу уақыт мөлшерін және оқу жылының құрылымын белгілейтін құжат. Оқу жоспары оқу орнының мақсат міндетіне сай жасалады. Оқу жоспарында көрсетілген білім бағыты мен сипаты оқу бағдарламалары мен оқулықтарда айқындалады. Оқу құралдары. Бірінші, белгілі авторлық ұстаныммен бір оқу пәні бойынша ғылыми білімнің негізін баяндайтын кітап. Екіншіден, белгілі бір оқу пәндері бойынша әдістемелік материалдары, түсініктемелері, кепілдемелері бар мұғалімдер мен оқушыларға арналған кітаптар. Үшінші, оқу тәрбие процесінде білім беру ретінде қолданылатын арнайы дайындалған табиғи заттар мен материалдар. Оқулық оқу бағдарламасы мен дидактиканың талаптарына, оқыту мақсатына сай оқу пәнінің мазмұнын ғылыми негізде жүйелі баяндайтын кітап. Оқулыққа мынадай педагогикалық талаптар қойылады. Оқу материалдарының қазіргі ғылым мен технологияның дәрежесіне сәйкес баяндалуы, жоғары идеялылығы, тәрбиелік міндеттерге сәйкестігі, мазмұнның бағдарлама мазмұнына сәйкес әрі түсінікті болуы. Әдіснаманың философиялық сипаты айқын. Философия дегеніміз көзқарас, тіршілік туралы түсініктердің ортақ арнасы. Дүниетанымдық көзқарастардың осы уақытқа дейін негізінен идеалистік және материалистік болып екіге бөлініп келгені мәлім. Өмірді, сол өмірдің көркем бейнесі саналатын көркем шығарманы танып білуде жер бетінде тіршіліктің пайда болуы, адамзат қоғамының дамуы, тіршіліктің мәні туралы ілімнің маңызы зор. Әдебиет тарихын зерттеудің әдіснамалық негізі ғылыми ізденістердің дұрыс арнада жүруінің бірден бір кепілі. Әдебиетті зерттеу барысында туындайтын түрлі мәселелердің қалай шешілуі түптеп келгенде ғылыми ізденістердің жалпы бағытын айқындайтын әдіснамаға байланысты. Әдіснаманы екі түрлі ыңғайда түсінуге болады. Оның біріншісі бүкіл дүниетанымдық ізденістерде басшылыққа алынатын негізгі қағидалар, ғылыми бағыт.
Әдіснама таным мен өмірді өзгертудің, өмірге көз қарас ұстанымдарын, таным процестерінде, рухани шығармашылықта және тәжірибеде қолданудың әдістері жайлы философиялық ілім. Әдіске қойылатын басты талап ол зерттеу нысанына сай келіп, оның табиғатын ашып бере алатындай болу керек. Ғалым еңбегінің нәтижелі болуы алға қойған мақсатына орай зерттеп отырған әдеби нысанның табиғатын аша алатын әдісті дұрыс таңдай алуын, дұрыс пайдалана білуіне байланысты. Әдебиеттің өткен жылдарын зерттеуде ең алдымен алға дұрыс мақсаттар қоя біліп, оны орындау үшін дұрыс бағытты, оған барар жол мен қалай, немен жету керектігін анықтап алудың маңызы зор. Көркем әдебиеттің негізгі екі әлеуметтік және көркемдік жағы бар. Әдебиеттің шынайы тарихын, өткеннің рухани мұрасының табиғатын аша алатын зерттеу әдістерінсіз танып білу мүмкін емес. Қазақ әдебиетінің тарихы қай кезден басталады? Қазақ хандығы құрылып, жеке ұлт мемлекет болып, тарих сахнасына шыққан 15-ші ғасырдан ба? Әлде қазақтың құрамына кірген ру тайпалардың арда жатқан терең тарихынан ба деген сауалдарға келгенде, әлде түркілік тұрғыдан қазаққа қатысы жағынан салыстыра отырып, ғылыми жағынан зерттей, нақтылай түсуді қажет ететін тұстары баршылық. Әдебиетті дәуірлеу жолдары. Әдебиеттің тарихын жазу барысында оны жасау жолдары қандай, оны дәуірлерге бөлгенде қандай ұстанымдар басшылық қалынады, қандай талаптар қойылады деген ыңғайдағы біраз сауалдар туындайды. Қазақ әдебиетінің бастау блоктарын анықтау тарихын кезеңдерге бөлу жолындағы ізденістерде қазақ әдебиеттану ғылымы ұзақ жылдардан өтті. 20-шы жылдардың соңына қарай қазақ әдебиетінің өткендегі даму жолдарын зерттеп, дәуірлерге бөліп, ғылыми жүйелі түрде түсіруге ұмтылған еңбектер көріне бастады. Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танытқыш 1926 жылы жарық көрген қазақ әдебиетін ғылыми тұрғыдан тұтастай алып, теориялық тарихи тұрғыдан зерттеудің жолдарын алғаш рет жүйелеген еңбек болды. Мұнда жалпы әдебиетті ауыз әдебиеті және жазба әдебиет деп екіге бөліп, әрі қарай тағы да іштей түрлерге, жанрларға жіктеген. Қазақтың жазба әдебиетінің тарихын діндар дәуір, ділмар дәуір, сындар дәуір деп аталған кезеңдерге бөлген. Діндар дәуірге араб, парсы үлгісіндегі діни бағыттағы, әдебиеттегі ділмар дәуірге орыс әдебиетінен өнеге ала бастаған кезден бергіні, ал сындар дәуірге абайдан кейінгі кезді жатқызған. Мұнда әдебиеттің тарихын кезеңдерге бөлуге алғаш рет әрекет жасалынып, ғылыми ұстаным ретінде хронология емес, әдебиеттің негізгі бағыты, мазмұны, сипаты алынғаны көрінеді. Сөйтіп Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танытқышында тұңғыш рет қазақ әдебиетінің тарихын кезеңдерге бөліп, оның дәуірлеудің өзіндік принциптері ұсынылды. Халел Досмұхамедовтың қазақ халық әдебиетінде 1928 жылы орыс тілінде жарық көрген. Ауыз әдебиетінің табиғаты, жазба әдебиеттің ерекшелігі, халық өмірімен байланысы кеңінен әңгімеленеді. Халық әдебиетінің қайсыбір үлгі нұсқасының із-түзсіз жойылып кетуі мәдениетіміз үшін орын толмас өкініш болмақ деп білген Халел қазақ ауыз әдебиетінің 46 түрін көрсетеді. Тәуелсіздік алғанға дейін фольклористика ғылымында қазақ ауыз әдебиетінің 10 шақты ақ түрі ғылыми айналымда болып келген ескерер болсақ, Халел Досмұхамедов зерттеуінің мәні мен маңызы толығырақ түсініледі. Халелдің Махамбет, Мұрат, Шортанбай туралы зерттеулері кейіннен қазақ әдебиетінің тарихын жасау кездеріне кірпіш болып қаланды десе де болғандай. 1927 жылы Мұхтар Әуезовтің әдебиет тарихы шықты. Кітап осылайша аталынған мен де онда негізінен қазақ халқының ауыз әдебиеті қарастырылған. Мұнда ауыз әдебиетіне анықтама беріліп, сыршылдық салт өлеңдері, әңгімелі өлеңдер, батырлар әңгімесі, ел поэмасы, тарихи өлеңдер, айтыс, тақпақ, ертегі, мақал-мәтел, жұмбақ түрлерінде жіктелінген. Әдебиеттің тарихын әңгімелегенде 19-шы ғасыр әдебиетінің зар заман әдебиеті атаған. Қазақ әдебиетінің тарихын Асан Қайғыдан бастап, Бұқар, Махамбет, Шортанбай, Мұрат, Ыбырай, Ығылман, Абай, Нарманбет сияқты ұлт мүддесін жырлаған ақындардың шығармашылықтарын жоғары бағалаған. Ұлт азаттық күресті жырлаған ақын жыраулардың поэзиясын насихаттады деген айыппен әдебиет тарихы жарық көре салысымен қамауға алынды. Қазақ әдебиетінің өткен кездердегі тарихын зерттеу істерінде Сәкен Сейфуллин айтарлықтай еңбек сіңірді.
Ол 20-шы жылдардың соңына қарай баспасөз бетінде ауыз әдебиетін, халық әдеби мұраны жинауға үндеген бірнеше хат мақала жазды. Нәтижесінде қазақтың ескі әдебиет нұсқалары, қазақ әдебиеті өмірге келді. Профессор Тұрсынбек Кәкішевтің дәлелдеуі бойынша, Сәкен Сейфуллин қазақ әдебиетін тарихына арнап бірнеше кітап жазуды жоспарлаған. Бізге жеткені соның екеуі ғана. Сәкен қазақ әдебиетінің төңкеріске дейінгі дәуірін сол кездің саяси әлеуметтік жағдайына орай үлкен екі кезеңге бөледі. Бірінші билер дәуірі, екінші орыс патшасына бағынған дәуір. 1932 жылы жарық көрген қазақ әдебиетінде осының алғашқы кезеңі билер дәуірінің әдебиеті ғана қамтылған. Мұнда негізінен қазақтың ауыз әдебиеті түрлерге, жанрларға жіктеліп қарастырылған. Қазақтың ескі әдебиет нұсқалары хрестоматиясында Бұхар, Балқы базар, Шортанбай, Досқожа, Сүйінбай, Шөже, Балта, Кемпірбай, Жанақ, Түбек, Орынбай, Сералы, Тоғжан, Құлманбет, Жамбыл, Майкөт секілді ақындардың өлең айтыстары енген. Бұлардың біразы баспа бетін алғаш рет көрсе, ал енді кейбіреулер күні кешегі тәуелсіздік алғанға дейін жабық болып келді. Сәкен сөйтіп Сәкен Сейфуллиннің қазақтың ескі әдебиет нұсқалары, қазақ әдебиеті атты еңбектері ұлттық әдебиеттің тарихында тұңғыш рет хронологиялық хрестоматиялық жүйемен желі болып тартылып, қазығы болып қағылды. 20-шы ғасырдың бірінші жарымында қазақ әдебиетінің аса ірі өкілі социалистік реализм әдісінің әдебиетінің туыстаушыларының бірі Сәбит Мұқанов қазақ әдебиетінің тарихын зерттеу істеріне аса қомақты үлес қосты. Жазушының әдебиет тарихына қатысты зерттеулерін іштей жіктесек, 18-19 ғасырларда қазақ әдебиеті Шоқан Уәлиханов, Абай Құнанбаев 20-шы ғасырдың бас кезінде қазақ әдебиеті болып бөлінеді. Сәбит қазақ әдебиетінің тарихын 18-ші ғасырдан бастап зерттеген. Оның себебін осыған дейінгі ақындардың аттары жөні сақталмағандығымен, белгілі дәуірде жасаған ақын бар, ол ақынның белгілі шығармасы бар, ғасыр қазақ әдебиетінің тарихында 18-ші ғасыр болғандығымен түсіндіреді. Содан соң бұл дәуірдің әдебиетін қазақ халқының тәуелсіздігін қорғау жолындағы күресін сипаттайтын әдебиет деп анықтаған. Сәбит Мұқановтың 18-19 ғасырдағы қазақ әдебиеті туралы көлемді зерттеуі алдымен халық мұғалімі 1941 жылы номер 6 журналда жарық көрген. Автор осы кезде әдебиетін, қазақ әдебиетін бірінші ұлт бостандығы үшін күресуші әдебиетке әсері, зар заман әдебиеті, ақын және айтыскер, шығыс әдебиетінің әсері, просветительдік әдебиет деп жіктеп қарастыруды жоспарлаған. Кейін кітап болып шыққанда біраз өзгерістерге ұшырағанын байқалады. Алдымен кітап 18-19 ғасырларда қазақ әдебиеті тарихынан очерктер болып шыққан болатын. 19-шы ғасырдың бірінші жарымындағы дәуірге арналған қазақ әдебиеті тарихы 4-ші томның басты өзгешелігі деп, мұнда бұрындары аттар аталып поэзиясы сөз болып жүргенмен де, әдебиет қайраткер ретінде шығармашылықтар арнайы зерттеу нысанына айналып, әдебиет тарихында өзіне лайықты орын ала алмай келген жатқан Көтеш, Қобылан, Шал, Жанақ, Абыл, Түбек, Сабырбай, Ұлбике сияқты сөз дүлділдерінің арнайы тарауларда қарастырылуы дер едік. Асқар Егеубаев жазған 19-шы ғасырдың бірінші жартысында қазақ әдебиетінде осы кез әдебиетінің өзіндік сыр сипаты ашыла түскен. 5-ші томның басындағы 19-шы ғасырдың 2-ші жартысында қазақ әдебиет тақырыбындағы негізгі тарауда да Асқар Егеубаев жазыпты. Шоқанды, Ыбырайды, Абайды берген дәуірдің әдебиеті бізге біршама таныс. Ағартушы демократтық бағытпен бірге осы кезде сал-серілер поэзиясы, діни ағартушылық ағым да қатар дамыды. Тарихта Ақан Қорамсаұлы, Біржан Қожағұлұлы секілді сал-серілердің, Ақмола Мұхамедиярұлы, Мұсабек Байзақұлы, Шәді Жәңгірұлы, Майлықожа Сұлтанқожаұлы сияқты діни ағартушылардың шығармашылықтары да жеке тарауларда сөз болады. Сондай-ақ Мұрат Мөңкеұлының, Базар Оңдасұлы Өтемісовтің, Шәңгерей Бөкеевтің, Ақтан Керейұлының, Әріп Тәңірбергенұлының, Нұржан Наушабайұлының, Әсет Найманбаевтың өнерпаздық жолдары да кеңінен қарастырылған. Қазақ әдебиеті тарихының 6-шы томы 20-шы ғасырдың басындағы әдебиетке арналған. Кеңестік кезеңде сұрқылтай саясаттың салдарынан зерттелінбей, зерттелінсе де шет пұшпақтап, теріс бағаланып келген осы бір бұрқ-сарқ қайнаған заман әдебиетінің жеке томда қарастырылуының өзі біраз нәрсені байқатқан. Бұл кітаптың негізгі мәселелері 20-шы ғасыр басындағы қазақ әдебиеті, Абайдың әдеби мектебі, 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліске байланысты туған поэзия тарауларында көтерілген. Әлихан Бөкейхан, Құдайбердіұлы, Байтұрсынұлы, Торайғырұлы, Төнентайұлы,
Дулатұлы, Қараш, Сералин, Көпейұлы, Тілепбергенов, Күлеев, Жомартбеков, Көбеев, Орманбетұлыларының шығармашылықтары арнайы сөз болған. Қазақ әдебиеті тарихының 7-ші, 8-ші, 9-ші томдары кеңестік кезеңдегі әдебиетке арналған. Қазақ әдебиетінің тарихын жасауда күні кешегі тәуелсіздік алғанға дейін ақтаңдақ болып шешімін таппай келген кезең 20-шы ғасырдың басында қазақ әдебиеті болатын. Міне сол бір саяси күрмеуі күрделі тақырыпқа алғаш рет жол салып, ғылыми тұрғыдан ерлік жасаған Сәбит Мұқанов болды. Оның 1932 жылы шыққан 20-шы ғасырдағы қазақ әдебиетіне бірінші бір бөлім ұлтшылдық байшылдық дәуірі деген қосымша ат берілуі автордың кеңестік кезеңге арнап та жеке кітап жазбақ болғанын аңғартады. Кітап негізгі екі бөлімнен тұрады. Ұлт деген не, ұлтшылдық деген неден шығады. Қазақтың ұлтшыл оқығандары, ұлтшылдықтың өркендеуі, алашорда тарауларын құрайтын бірінші бөлім түгелдей ұлт ұлтшылдық мәселелерін сол кездің идеологиялық саясаты аясында түсіндіруге арналған. Бекіту сұрақтары. Оқулықтардың оқу процесінде алатын орын анықтаңыз. Оқулық құрастырудағы негізгі принциптерді атаңыз. Оқулық оқу құралдарының айырмашылықтары. Жоғары оқу орындарында оқу процесінде міндетті түрде жасақталуға тиісті оқу әдістемелік құжаттар. Филология факультетінде оқылатын әдебиет пәндері, оқулықтары, авторлары. Негізгі пәндер. Негізгі әдебиеттер. Назарларыңызға рахмет.